Армысыздар, эфирде Headliner Weekend студияда мен Диана Ахметова. Алда көретіндеріңіз. Инстаграмды шулатып жатқан Жаналиевтер театры қалай құрылды? Менің идеям болды негізінде. Содан кейін жайлап бәріміз түсіре бастады. Арман Жаналиев әкесін вайынға түсуге қалай көндірді? Біздің әкеміз 20 жыл юрист боп істейді. Тоқтар Серіковтің шәкірті болған Руслан Мамытов қазір қайда жүр? Мен деген үй салып жатырмын. Сазгерлік өнерді қатар алып жүрген әнші кімдерге ән жазған? Менің әндерімді көп эстрада жұлдыздары орындайды. Өнер иесінің алдағы жоспарлары қандай? Анама арнап осы әнді айтып, бір бейнебаян түсірсем деген ойым бар. Мәди Сыздықов карантин басталғалы қандай кәсіппен айналысып жүр? Ән айту возможность жоқ, придется жұмыс істеуге. Өнер иесі кімдермен дуэт орындағысы келеді? Кімен жазатынымды даже білмеймін. Әлемдік індеттің салдарынан әншінің қандай жоспары жүзеге аспай қалды? Өкінішке орай карантин, пандемияның кесірінен бола алмай қалды. Күтпеген жерден келген карантин бір орында отыра алмайтындардың қол аяғын байлап тастағаны рас. Дегенмен кез келген проблемадан мүмкіндік көретін оптимистер бұл жағдайды да өз пайдаларына шешіп жүрсе керек. Солардың бірі Арман Жаналиевтің отбасы. Карантин кезінде отбасымен вайн түсіріп бастаған өнерлі жанұя қазірде театр деп аталып жүр. Толығырақ әріптесім тарқатып айтсын. Бұрын Армани десе жайдарман еске түсетін еді. Ал қазір әзілкештің отбасылық вайндары көз алдыңызға келеді. Карантинде біреулер шабыт іздеп шарқырса, Арман ол жағынан басын қатырмаған. Себебі ол шабытты жанұясынан алатын болса керек. Бұрына инстаграмда қатты белсенді емес едім басында. Сөйтіп жайлап инстаграмда, бірақ арасында вайндарды көріп, қызықты видеоларды көрген кезде біз енді бұрында КВН-де болдым, сосын театрда жұмыс істедім. Өзімде бір қызықты ойларым болса, мен салып тұратын инстаграма, бірақ қатты белсенді емес едім. Сосында карантин кезінде ешқайсымыз далаға шығармай қойды. Бәріміз үйдеміз. Біз енді үлкен әулет болғаннан кейін Аллаға шүкір бәріміз бір үйде тұрамыз біз. Бәріміз бір үйде тұрамыз. Біз енді үш ағайындымыз, үшеуімізде отбасы құрғанбыз, үш келін бар үйде, ата-анам бар, ата-анамыздың немерелері бар. Сөйтіп карантинде үйде болғаннан кейін бір видео түсіріп көрдік басында. Сосын ол халыққа ұнады. Сосын тағы бір идея келді, тағы түсіртті. Осы менің идеям болды негізінде. Содан кейін жайлап бәріміз түсіре бастадық. Кейбір вайнерлер өзінің бір басын әзер алып жүрген болса, Арман бір отбасының ғана емес, бүтін бір әулеттің актерлық қабілетін дамытып, бүгінде видеолар арқылы 1,5 миллион адамның көңілін көтеріп жүрсе керек. Дегенмен барлығының көкейінде ата-анаңды қалай көндірдің деген сұрақ тұрған сияқты. Көпсін сұрағы осы. Еще біздің әкеміз 20 жыл юрист боп істейді, органда істейді. Біз де юрист қыламыз деп енді әркім өзінің жақсы көретін жұмысымен кеттік қой. Біздің әкеміз өте былай айтқанда нағыз жігіт, серьезный жігіт дейді ғой енді орысша айтқанда. Көп күлмейді. Процестерде біреуді қорғаушы болып жүрген кезде енді мүлдем күлмейтін. Әкеміздің күлгенін тек праздниктерде, туған күндерде ғана көретінбіз. Сөйтіп жүрген кезде енді видеолардан көргенде көпсі бізге звандады. Әкелеріңді қалай көндірдіңдер деп. Мама, билеңіздер. Не үшін? Сол сайттан билесеңіздерші. Арман, не үшін барлығыңызды білеттің? Да, просто ішім пісіп кетті. A few moments later. Нұреке, неге үлкен балаңыз үйден қып шықпас? Просто үшін пісіп кетті. Әкемді көндіру өте қиын болды мені, маған, өзіме. Өйткені біздің әкеміз енді үлкен кісілер тек ашуланып кетеді. Тез оғауыз сөз айтып жібере салады. Сөйтіп мен көндірдім ғой әкемізді. Кейін көніп, қазір енді алдын ала айтып қою керексің бір 2 сағат бұрын. Осындай видео түсірейін деп жатырмыз деп айтып қоясың. Сосын не киетінін айтып қоясың. Костюм киетін болса, костюм дайындап қойыңыз, футболка болса, футболка деп. Қазір біздің үйде ешкім қарсы емес. Мен бір ауыз айтсам, бәрі
келіп, бір үйде жиналып, інім келеді, қалада тұратын бәріміз түсіріп жібере саламыз. Мәскеу бір күнде тұрғызылмаған секілді адам бойындағы қабілеттерді бірден ашыла қоймайтыны бар. Десе де өнерлі жанұя тынымсыз еңбектің жемісін енді жеп отырса керек. Ең алдында камерада дубльда көбінесе камераға қарап қоя беретін. Камера қарап қоя береді, қарама десең де қарайды. Қарамаңыз десең де қарап қояды. Енді үлкен кісі болғаннан кейін ішкенге дей алмайсың, жайлап үйренді ғой. Қазір еркін ұстай береді өз-өзін. Қазір дубль аз. Бұрында 30 дубль болатын еді. Қазір жайлап уже 10 дубльде түсіріп тастайды. Уже бір ауыз айтсаң, папа тез-тез уже ойланып айта беретін болған ғой қазір. Отағасы, балаларың бәрін алып келдім. Не айтасың? Үлкен балам Арман, машинаны саған қалдырамын. Неге папа? Машинаны кеше ғана кредитке алдық қой. Қарыз не істеймін? Жағдайың бар ғой, төлеп тастайсың. Ортаңғы балам Нұрсұлтан, магазинді саған қалдырамын. Папа, магазин біздікі болғанмен ішіндегі тауардың бәрі қарыз алынған ғой. Ештен кетпей, төлеп тастайсың. Бәйбіше, мен саған айттым ғой, 60 жасыма дейін барлық қарыздарымды қысыламын. Біздің сьемкаларды көбісі ойлайды, бір минут дегеннен оңай шығар деп. Негізінде бір минуттың өзінде неше түрлі дубль болады, неше түрлі сьемка, неше түрлі үйдің ішінде семейне бір нелер болады, бір ұрыстар кішігірім. Бала шаға бар ана жерде, жылап атады, ананы жүгіріп барасын, анау бір нәрсені қиратып атады, анау соткін зарядкасын алып атады, оған жүгіресің, анау істейсің. Той томалақтың кезеңі уақытша тоқтап, жұрт табысты қайдан тапсам деп есеңгіреп кеткен уақытта Инстаграм көп адамдарға жақсы мүмкіндіктер берді. Жаналиевтер отбасы да өз нәпақаларын осы әлеуметтік желі арқылы тауып отырса керек. Инстаграмда бір жағынан табыс көзі, бір жағынан өзіміздің жақсы көретін ісіміз. Мен бұрында КВН-ді ойнағанда, театрды ойнап жүрген кезде сахнаға шығасында халықтың қошеметі мен халықтың айтқан пікірін көп естімейтінбіз. Инстаграмның бір жақсы жері видеоңды саласың, ұнағанды, ұнамағанды астында жазылып тұрады. Маған соны бірден біліп отырасың да, халыққа ұнады, ұнаған жоқ. Айтпақшы, карантинде бастауын алған бір минуттық вайндар алдағы уақытта үлкен концертке айналуы мүмкін екен. Біз енді Құдай қаласа, тура айттыңыз ғой, карантин бітсе, мен Жаналиевтер театры деп концерт берейін деп жатырмыз біз. Әкеміз де анамыз уже дайын, мен ескертіп қойғам, карантин бітеді, бірден концерт береміз Құдай қаласа. Өнерлі жанұя өздерін театр ретінде дамытумен ғана шектеліп қалмаса керек. Жаналиев мырзаның ұлы мен қызы үлкен киноға кастингтен өтіп, алдағы уақытта өздерін актер ретінде сынап көрмек. Айқын өте қазір ақылды бала. Бұл Құдай қаласа болашақ актер. Алматыда уже актер болып бір киноның кастингінен өтті. Сосын Медина деген қарындасы да өтіп кетті кастингінен. Айқын Құдай қаласа мықты киноға түсейін деп жатыр. Соғыс жайлы кино екен. Соғыста басты рөлдегі жігіттің кішкентай кезін сомдайды ғой. Медина басты рөлдегі қыздың бала қызы болып ойнайды, қызы болып ойнайды, аға қызы болып ойнайды. Қараңыздар. Қазір саат сағайында ма? Үш жанмен. Айқынға айтты, жылайсың деді. Бірақ жылаған кезде көзден жас шығу керек деді. Ал андай жылау болмайды деді. Көзден жас шығып, кәдімгідей шынайы жылау керек деді. Сосын мен Айқын негізі тез жылайды. Бірақ өтірік жылайды да арасында көзінен жас шықпайтын. Сонымен мен уайымдап барады, мен қазір кастингке барамыз. Белоруссияның режиссері екен, орыс кісі екен. Қалай болады екен деп бардық. Барғаннан кейін Алланың қалауымен Айқын жылады, көзінен жас шығарып кәдімгі. Көзінен жас шығып, папам маған ұрсып берді. Аха. Бұл жыласын деп ұрысқанмын ғой басында. Сөйтсем, ұрыспасам да жылайды екен ғой. Белоруссиядан келген режиссердің өзі тұрып, Айқынның қолын алып, құттықтап не істеді. Кәдімгідей Айқын молодец, күшті жылап ойнап берді өз рөлін. 2 жасынан бастап сахнада жүрген Айқын Арманұлы әкесінен озып түспесе, қалыс қалмаймын дейді. Айқын өзінің 250 мың адам бар Инстаграмында. Бұл кәдімгі блогер, Құдай қаласа болашақ звезда, иә Құдай қаласа Айқын.
Болсақтан бірінші жалыс, болайық жағынан таныс. Әуінгер қалып бірге, ортада бейік өліс. Айгүл Есімбек, Сержан Мелдехан, арнайы хедлайнер уикенд үшін. Өнер сахнасына жаса қазағым әнімен шығып, көпшіліктің көзайымына айналған Руслан Мамытовтың белгілі әнші Тоқтар Серіковтің шәкірті екенін бірі білсе, бірі білмейді. Кезінде Алматыға арнайы Тоқтар Мырзаны іздеп келіп, соңынан мәдени астанамызда тұрақтап қалған Руслан Мамытов қазір қайда жүр? Толығырақ бейне материалда. Өнер атты үлкен өмірде өзіндік орны бар Руслан Мамытов бүгінде ән әлемінен алыстаған жоқ. Студиямызға арнай келіп, сүбелі сұхбат берген өнер иесі әсерлі әңгіме барысында өнердегі кумирімен таныстық жайлы сөз қозғап, шығармашылығы мен тың жаңалықтары туралы бөлісті. Өнерді бастағаным әуелі Алланың берген қасиеті. 6-шы класымда ән айтып бастадым. Менің ауылымда Тараз қаласы Тұрарысқұлов ауылдан жаңа тұрмыс деген аядай ғана ауыл бар, әдемі ауыл. Сол ауылда менің әдемі ұстазым бар, Әсе Омарова деген апам. Сол апамның қолына дәріс алып, домбыра үйреніп, ауылда жаңағы жақсылықтар болады, соларға барып, әкешімен бірігелесіп барып, ән салып, 8-ге соғып жүргенде ауылда келіндердің бетін ашатын. 2003 жылы Тараз қаласындағы Абай атындағы Жамбыл гуманитарлық колледжінде музыка бөлімінде хорды дирижерлік ету мамандығына оқуға түскен Руслан Мырза аталмыш білім ордасын тәмамдаған соң бірден Алматы қаласына Тоқтар Серіковті арнайы іздеп келеді. Елікте боксын көмер дейді ол. Қанатты жатсам тұрсам сол кісінің қандай өлеңі шықса, сол өлеңін бірінші жаттап алып жүретінбіз. Ол кезде кассета дейді ғой, кассетадан жаттап алып. Саяхатта сағат болған үлкен. Сол саяхаттың қасына кел, Руслан, сен барып інілім алып кетеді, болмаса өзім алып кетемін деп сөйдеген. Үлкен жібімен келіп, тоқтарған іздеп келген жігіт сен ба деп, иә мен деп, шынайы көңілмен атып мініп, машинасына отырып алып, сөйтіп тоқтарғанның үйіне барып, танысып, ей сен ба мен іздеп жүрген деп, құшақтап бетінен сүйіп баяғыдан көрген адам секілді. Сөйтіп өзінің жаңағы афишасын сыйға тартып маған. Студент кезінен бастап бір көрсем деген ағасымен жедел желінің көмегімен байланысып тұрған әнші кезінде көмеріне арнап Тоқтар аға атты әнде шығарған екен. Ағамызға звондап, аға мен осындай Руслан деген ініңіз боламын, сізге арнап Тоқтар аға деген ән жазып едім аға. Кейін кездескен соң Тоқтар ағам айтады ғой, елдің бәрі маған айтатын дейді. Сіздің стиліңізге келетін ән бар еді деп хабарласатын еді дейді елдер. Бірақ сенің звоногың вообще өзгеше болды дейді де, қызық. Сенің звоногың сізге арналған әнім бар еді дегенде өзім таңғалып қалдым дейді де. Енді кейіннен Тоқтар ағамыз 50-60-қа келіп атса, бір кешінде айтып береміз. Бір қызығы, Руслан Мырза 10 жылға жуық уақыт Тоқтар Серіковтің жанында жүрсе де, әншімен бірде бір рет дуэт орындап, бірігіп бейнебаянда түсірмеген екен. Өнер иесі бұл жағдайды былайша түсіндіреді. Мүмкін ағамыздың қолы да тимеген шығар, мүмкін жазғысыз да келмеген шығар, себебі мүмкін біз оған лайықты болмаған шығармыз. Бірақ енді Тоқтар ағамызбенен клип түсірмеппін, Тоқтар ағамызбен бір сахнаға шықпаппын деген кішкентай ғана өкініш болады кейде. Өміріміз алда ғой, әлі Алланың қолында ғой, бәрі сәтсіз алса. Ал енді бір дуэттеріміз бар, жаңағы MP3 дейді ғой, неде тараған. Жаса қазағымды дуэт айтқанымыз бар, жаңағы биле менімен, мен сені аялаймын деген өлеңдеріміз бар. Енді ол енді жаңағы туған туыстың тойларына барып қалған кезде бірге шырқап жүретініз. Десе де Тоқтар Серіковті өнерде үлгі тұтып, өмірде аға көріп, көке де ерекше сыйлайтын Руслан Мамытовтың әншіге айтар алғысы шексіз. Ағама үлкен разымын. Бұлақ көрсең көзін аш дейді. Енді Тоқтар ағам маған продюсер де емес, спонсор да емес ол кісі. Ол кісі шынайы Алла берген қасиетімен спонсор болған адам ғой. Ол кісінің өнеріне еліктеп, өнер ордасы Алматыда, өнерпаздардың арасында, ел жұрттың ортасында жүргеніме мен Аллаға шүкір бақыттымын. Бүгінде әншіліктен бөлек сазгерлік қырымен де шоқтығы биік әншінің әуенмен әрлеген әндері жетерлік. Өнер иесі өзінің ән қоржынындағы туындыларды ғана емес, сондай ақ эстрадамыздағы мен деген біраз өнер жұлдыздарына ән жазған. Динара Кемелхан деген менің қазағым жарқыраған алдаспа. Ер бабалардан татулығы жалғасқан деген менің әнім. Өнер хандарындағы әнші Ринат деген бауырымыз бар ғой. Тілмен дінін сатпаған қазағыммен мақтанам, ат тұяғы таптаған даламызбен мақтанам деген әнім бар. Қазағыммен мақтанам деген. Сол әнім менің әнім. Мына Саят ағамыз, Тоқтар көкем, Досымжан ағамыз айтатын Мәңгілік ел деген әннің авторы менмін.
Заттбек ағам айтатын, мен сені аялаймын деген әннің авторы менмін. Бұған қоса Руслан Мырза Қайрат Нұртастың орындауындағы «Ауыртпа Алла анамды» әнінде әуенмен әрлеген екен. Қайрат бауырымыз айтатын, «Ауыртпа Алла анамды» менің әнім. «Ауыртпа менің анамды» менің әнім. Оны мен өзім айтып шыққан негіз басында. Сонда мүмкіндігі шектеулі жандардың концертінде бірге өнер көрсетіп жүрді. Сонда анасы сол концертте бірге болған. Сәдемінен Қайратты айтса, дұрыс болар еді осы әнді деп өтініш білдірген соң. Жаратқан барлық ғаламды, таратқан барлық адамды, мейірімі шексіз бір Алла, ауыртпа менің анамды. Мейірімі шексіз бір Алла, ұстаздық ету ұлы өнер деп білетін өнер иесі шәкірт тәрбиелеуге асықпайды. Әрине бұған себеп те жоқ емес. Мен енді шәкірт қып бір балаға үміт сыйлап, оны не эфирге шығармасаң, не оны радиоға шығармасаң, не оның әнін жаздырып, не киімін тіккізіп бермесең. Шәкірттің дегеннен кейін мен ойлаймын, кішкене бір қолғабысым болу керек сияқты. Өнер жолында әннің сөзін жазатын ақын мен әнші арасында ерекше үйлесімділік болу керек деген қағиданы ұстанатын Руслан Мамытовтың орындауындағы әндердің сөзін көбіне Асхат Қылышбек жазады. Өмірлік серігіне айналған жанның ойындағысын дөп басып, ішіндегі сезімін сырлы сөзбен дәл жеткізетінін айтқан әнші ақын досының еңбегін жоғары бағалайды. Біз бала күннен бірге өскенбіз Асхат Қылышбек. Бір көшеде ләңгі теуіп, асы ойнап, то ойнап өскен баламыз да. Ол қазіргі журналистика факультетіне оқуға түскен, өзі ауылда ақын болатын, бала кезінен ақын болатын. Мен бала кезінен ән шығарып сөйтіп, екеуміз бірге дуэт ән айтатынбыз, егіз қоздай бір көскеміз алды. Менің өнеріме бірден бір жаны ашитын адам болса сол, әңгім айтып, бір жолда келе жатып, асеке мен ән жазып едім деп домбырамды ыңғырлап, не айттым деп тұрғанымды айтсам, соны тез түсініп, оны былай жазып жібер Руслан деп жаңағы WhatsApp-мен жазып маған айтып көрсеткен. Асабалардың өтірік айтпасам бір 60-70% сол жігіттің сөзімен той басқарады десем өтірік айтқан емес. Бүгінде екі атқа мінер мен бір кестетігер қыз тәрбиелеп отырған әнші балаларының да өнерден кенде емес екенін айтады. Дегенмен Руслан Мырза ұл қыздарына әке жолын қу деп қыстамайтын көрінеді. Мен балаларым бір әнші, Нұрислам деген ұлым бар, Инстаграмда бар, бір-ақ рет ұлым айтқан соң салғам соны, жаса қазағым дегенбіз, бір куплетін қайырмасын айтқанбыз, Инстаграмда бар. Мен кепка киіп тұрамын, балам қасымда тұрады, Нұрислам деген. Атын Тоқтар Серік ағам көкем қойған. Соның өзін мен баламды тойға ішінеге ертіп бармайын. Өзі жігіт болады, өсет, достарымен өзі барады. Тіпті әнші ұлының тіліне жеңілетіп, ән де шығарып берген екен. Ақ сүтін беріп өсірген, анаңда ешкім бола алмас. Адалдығымен өсірген, әкеңде ешкім бола алмас. Ақылын айтқан ағадал, ағаңда ешкім бола алмас. Еркелеткен ерінбей, жеңгенде ешкім бола алмас. Ағымдағы жылы жеке шығармашылық кешін беруді жоспарлаған Руслан Мамытов әлемдік індет салдарынан жоспарының орындалмағанын айтады. Дегенмен карантин уақытында әнші уақытының көп бөлігін отбасына арнап, құрылыс жұмыстарын бастап кеткен екен. Карантинде үй салып үйде жаттым. Сол үлкен өзіме жететіндей бір жақсы үй салғам. Соның ремонттарымен ағаларым бар, ауырларым бар. Үйде жүрдік қой, бәріміз үйде болдық қой. Сол асықпа, ұйқымыздан тұрып, ана жерім бір шұқылап, мына жерім бір шұқылап деген секілді. Қызығы сол, карантинге қарамастан әншіні тойға арнайы шақыратындардың қатары азаймаған екен. Қанша карантин басында қазақтың тойын тоқтату мүмкін емес нәрсе деп ойлаймын. Себебі оған өзім білемін. Бір 5-6 адам отырады мысалы. Енді таныс кісілер Руслан айналайын домбыраңды алып келіп бір келін түсіріп едік. Үлкен той жасайын десек мынау індет болып осылай болып жатыр. Енді келінді әкеп қойып енді орамалын жауып бүркеп отырысып қоймаймыз ғой енді. Дейді ғой мысалы. Ол жерде 10 адамнан ештеңке жоға қоймайтын жерде ойлаймын деп мысалы. Сату ана ағамыз өзінің үстінен бір жігіт деді. Атақ қуып, шен алуға асықпайтын әнші үшін Тоқтар Серіковтің шәкірті дегеннің өзі үлкен жетістік. Сондықтан Руслан Мамытов жүрек қылын шертер әдемі әндер орындап, шығармашылығы арқылы халықтың көңілінен әрдайым шығуды көздейді. Бұйырса әнші елдегі жағдай тұрақталып, көпшілік қалыпты тіршілікке араласа бастағаннан кейін бейнебаян таспалап, шығармашылығын жаңа деңгейге көтеруді жоспарлап отыр. Ана туған күнің мен деген өлең ғой. Осы мына
міндеттен еліміз аман шығып алсын. Ауылыма барып, өзім өскен ауылда, өзім үйімде шешемнің шайын ішіп, анама арнап осы әнді айтып бір бейне баян түсірсем деген ойым бар. Жүрегінде иманы бар анамай, ұлғыз бағып жиғаны бар анамай. Ақ сүт берген, ақыл берген адалым, әрбір күнін, әрбір түнін санамай. Иә, өнерді бір кісідей сүйетін әнші шығармашылықтан ешқашан қол үзген емес. Дегенмен өнер жұлдызының көгілдір экраннан көп көрінбей, сахнаға жиі шықпай кетуі әншінің кең көлемде танылуына кедергісін келтіріп жатады. Десе де әнші үшін атақ маңызды емес. Өнер иесі бастысы өз бақытынан адаспай, халыққа қашанда сапалы дүние ұсынуды жөн көреді. Сондықтан алдағы уақытта ол шығармашылығын шыңдап, тың туындылар мен тыңдармандарын қуантпақ. Жаса-жаса, рухты қалдым, жаса-жаса, құтты салдым, айдан асып, мықты дамдым, жаным жайнасын. Үңкәр Қайратқызы Руслан Хасанов арнайы хедлайнер Уикенд үшін. Халықаралық топ жарған музыкалық байқауында жеңімпаз атаны бас жүлдені иеленген Мәди Сыздықов бүгінде шығармашылығын дамытуға білек сыбана кіріскен. Ұлтымыздың мақтанышына айналған Димаш Құдайберген сынды еліміздің ән өнерін әлемдік деңгейге көтеруді көздейтін өнергесінің алға қойған жоспарлары көп. Иә, өнерге әркімнің ақ бар таласы. Әнші Мәди Сыздықовты ән әлеміне әкелген оның өнерге деген ыстық махаббаты болды. Ес білгелі ән күйге әуес болып өскен ол республикалық физика-математика мектебінде оқыған. Кейіннен Нұр-Сұлтан қаласындағы Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінде компьютерлік жүйелер және кәсіптік білім мамандығы бойынша білімін жетілдірген. Әрине, әншінің әу бастағы өнер бақытын бірден таңдамай, өзге салада жүруінің де өзіндік себебі болды. Бала арманым еді, бірақтан да мен әке шешемнің көңілін қалдырмайын деп осы оқуды жақсы оқып, бәрін сол кісілердің енді қалағандай істедім. Бірақ дегенмен де университет қабырғасын бітірген соң тоқтап ойландым, неге икем келеді екен, өмірлік мақсатымды анықтау керек болды. Сондықтан сол өнер жолын таңдадым. Өйткені қанымда бар ғой. И кішкентай кезімде өнер ән айтып жүретін, сол үшін өнер жолына кеттім. Иә, алма ағашынан алыс түспейді деген. Мәдидің әкесі дәстүрлі әнші Секен Сыздықов Жәнібек Карменовтың шәкірті болған екен. Димашта еліміздің көк байрағын көкке көтеруді қалайтын Мәди алдағы уақытта әлемдік әншімен бірге дуэт орындағысы келеді. Әрі халықаралық деңгейдегі ән байқауларында бақ сынап, жаңа белестерді бағындырмақ ниетте. Алла бұйыртса, азиатский Евровидение байқауына қатысам. Осы өкінішке орай карантин, пандемия кесірінен бола алмай қалды, артқа шегертілді. Енді келесі жылы Құдай қаласа сол конкурсқа барам, қатысам, қазақ елінің туын Димаш сияқты желбіретіп көтеруге тырысам. Карантин басталғалы уақытша кәсібін өзгерткен әнші қазіргі таңда Елордада такси жүргізуші болып жүр. Өнер иесінің сөзіне қарағанда Мәди бұл қызмет түрінің де өз үшін ұтымды тұстарын тапқан көрінеді. Қазір енді ән айту возможность жоқ, өйткені бәрі жерде жабық, придется жұмыс істеуге еркек болғансың. Енді таксовать етемін, таксовать етіп жүргенде не істейсің? Музыканы қосасың, репетиция жасайсың, отырған елдерге ән айтып беремін, сосын сұраймын, мына ән қалай, әнді айтсам қалай болады деп. Дұрыс бағаларын беріп жатады елдермен, сұхбаттасасың, ең күшті жұмыс енді біле білген адамға. Бүгінде өнер әлемінде өз орнын қалыптастырып, өзіндік қолтаңбасын қалдыруды мақсат еткен әнші ұстаздарынан алған білім мен жиған тәжірибенің арқасында үлкен белестерді бағындыратынына кәміл сенеді. Қайрат Байкенов, және Әлжан Толықбаев, Ерлан Сапиев, Әлішер Қасқырбай, осы мықты музыканттардың арқасында музыка білімімді жетілдірдім. Шетелді алатын болсақ, ол әрине Стиви Уандер, Джордж Бенсон, көп қойынды, Рэй Чарлз, Майкл Болтон, сол кісілерді тыңдап, сол кісілерден жақсы нәрселерін алып, өзім бойыма сіңіріп, өзімдің бойында қасиетінің екеуін қосып, нәрсе шықты. Әншілікке бет бұрғалы жеке продюсердің көмегіне жүгініп көрмеген өнер иесі топ жарған байқауының арқасында мәдениет және спорт министрлігінің көзіне түсіп, үлкен қолдауға ие болған екен. Осы Алматыға бейнебаян түсіруге келдім. Сол мәдениет министрлігінің қолдауымен
Атамекен деген менің авторлық әнім. Бұл Алматыдағы не ғой, локация. Енді құлай қалса Астанада түсіреміз. Иә, жақында алғаш рет авторлыған не бейнебаян түсірген әнші жуырда тың туындыны көпшілік назарына ұсынбақ. Сөзі Сұлтан Смағұл деген менің жолдас балам. Сол екеміз мен ән шығарған соң сол жолдасыма ұсынған болатын, сөзін жазып берді. Сосын жазып берді. Ол ең бірінші әнім. Өйткені туған жер, туған елге деген менің махаббатым деп ойлаймын. Сол махаббатымның арқасында Атамекен деген әнімді осы еліме арнадым, жеріме арнадым. Кантри поп, кантри рок бағытында ән шырқайтын Мәди Сыздықов алдағы уақытта түрлі жанрда орындалатын әуендер мен ән қоржынын толықтырып, шығармашылығын жаңа деңгейге көтермек. Сержан Мелдехан арнайы хедлайнер уикенд үшін. Бүгінге айтар жаңалығымыз осы. Бағдарламамыздың арнайы сараптамалық сюжеттерін YouTube-тан көре аласыздар. Хедлайнер уикенд сіздермен келесі аптаға дейін қоштасады. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.